саламатсыздар ма құрметті студенттер. Ғылыми зерттеу негіздері пәнінен дәрісімізді бастаймыз. Дәрістің тақырыбы бізде кезекті, яғни екінші дәрісіміз ғылыми танымның әдістері деп аталады. Дәріс мынадай сұрақтардан тұрады. Бірінші, әдіс ұғымы, әдіс түрлері. Екінші, теориялық әдістер және оның түрлері. Үшінші, ғылыми танымның эмпирикалық әдістері. Жалпы біз өткен сабақта осы ғылыми зерттеу негіздерінің принциптерін бастаған болатынбыз. Сол кезде ең бірінші ғылыми зерттеу, ғылыми таным деген ұғымдармен танысқан болатынбыз. Естеріңізге түсіріп кетсеңіздер, ғылыми таным дегеніміз бұл жаңа білімдерді алу және тексеру әдістері мен мақсаттарын сипаттайтын зерттеу саласы. Яғни адам айналасындағы дүниені, табиғи әлемді тану білу барысында оның ішкі құпиясынан өледі, қасиеттерін анықтайды, даму заңдылықтарын біледі, өзінің орнының ерекшеліктерін анықтайды деген. Енді осы ғылыми танымның әдіснамалық негіздері деген тақырып болды, яғни бүгін әдістер ретінде қарастырамыз. Яғни ғылыми танымның әдістері деп отырғанымыз мүмкін. Ғылыми танымның өзі жалпы әдістерін үш топқа бөліп қарастыра кетеміз. Бірінші, ол жалпылама диалектикалық әдіс. Ол болмыстың барлық жақтарын зерттеуге және таным процесінің барлық кезеңдерінде қолданылады. Яғни болмыстың дүниеге құбылыстың жан барлық жақтарын зерттеу және таным процесінің барлық кезеңдерінде қолданылады. Екінші, жалпы ғылыми әдістер. Олар ғылымның барлық саласында да пайдаланғанымен таным процесінің барлық кезеңінде қолданыла бермейді. Белгілі бір кезеңінде ғана қолданылады. Таным процесінің барлық кезеңінде қолданылады елімізде. Бұл жалпы ғылыми әдістер. Үшінші топ, бұл жекеше әдістер. Олар нақты құбылыстарды бір ғылымның шеңберінде зерттеуге қолданады. Осы енді сәл осы тұста біз әдіснама деген не, соны айтып кетейік. Әдіснама деп көп қолданылады. Ғылыми таным әдіснамасы деген ұғым кездесті. Әдіснама өзі әдістер туралы ілім, әдістер теориясы, зерттеліп отырған объекті жөніндегі мәліметтерді және жаңалықтарды бірге келтіру тәсілдерінің жүйесі. Яғни бірге келтіреді мәліметтерді және жаңалықтарды зерттеліп отырған құбылыстың немесе объектінің. Ал ғылыми әдіс жалпы ғылыми аясындағы қолданылатын әдістердің жиынтығы. Яғни жалпы ғылыми зерттеулер аясындағы қолданылатын әдістердің жиынтығы. Енді осы тұста әдіс деген не? Әдіс зерттеу барысында белгілі бір қорытынды алуға бағытталған немесе бірнеше математикалық немесе логикалық операциялардың теорияға немесе практикаға негізделген түрі. Яғни ол теориялық та практикалық та әдістер болады екен. Белгілі қорытынды алуға бағытталады. Түсінікті. Осыған қоса енді әрбір ғылым саласында да тек қана арнаулы объектке ғана емес, сол объектіге сәйкес арнаулы әдістерге ие болады екен. Арнаулы әрбір ғылымда осындай әдістері болады. Осы тақырыпта енді жаңағы үдістер немесе процедура дейміз, сондай ұғым кездесіпті. Белгілі бір операциялар жиынтығы орындалуын қамтамасыз ететін іс әрекеттердің жиынтығы болып табылады. Тәсіл дегеніміз күрделі әдіс болып табылады. Ол зерттеу барысындағы бірнеше нысаналы әдістердің жиынтығы еді. Бірнеше нысаналы әдістердің жиынтығын тәсіл деп қарастырамыз. Енді осы ғылыми танымның әдістері қандай әдістері бар десек, бізге белгілі ғылыми танымның басты екі әдістері бар: эмпирикалық және теориялық. Эмпирикалық әдістерге жататынды бақылау, суреттеу, өлшеу, тәжірибе жасау. Енді әрқайсысын жекелеп түсінетін болсақ, бақылау деп жатқанымыз объективті шынайылықты арнайы түрде қабылдау, яғни белгілі бір қорытындыға жету үшін объектінің немесе құбылысты бақылай. Оны бақылаған кезде түйсіну, көзбен көру, сезімдік мүшелері арқылы оны сезінеді, көреді. Немесе мысалы бір жерді өсімдікті бақылайды, ол өсек. Оның
белгілі бір жаңа түлеген уақыты, немесе тағы да басқа осы нәрсе болса да бақылау уақыты, оның қозғалыстары өзгерістерін қабылдау арқылы зерттей кетеміз. Келесі суреттеу объектілер туралы мәліметті табиғи және жасанды тілдің көмегімен бекіту, яғни суреттеп беріліп қалай жүрді, қалай жүзеге асырылды соны барайды. Өлшеу. Енді бұл да түсінікті кез келген мынау әдістердің бірі зерттеу атты ғылыми таңда өлшеу. Ұқсас қасиеттер мен белгілер бойынша салыстыру. Мысалы қаншалықты өсті, қаншалықты кішірейді, немесе оның жаңағы нелер мысалы биологияда болсын, тағы да басқа құбылыстарда мысалға зоологиялық жаңағы өлшеулерді қолданады. Тәжірибе жасау бұл да енді көп қолданылатын эмпирикалық әдістің бірі. Құбылыс қайталанған кезде қажетті жағдайлар қайталанғанына байланысты өзгерістерді арнаулы дайындалған орындар арқылы бақылайды, тәжірибені жасайды. Түрлі жаңағы қояндарға, қандайға тәжірибелер жасап жатады, ол түсінікті ғой енді тәжірибе жасау. Енді ғылыми тарымның теориялық деңгейіндегі ғылыми әдістерге жататын болсақ, бұған жататын анализ, синтез, формаландыру, аксиомаландыру, тағы да басқа көптеген әдістер бар. Дедуктивтік, индуктивтік деген әдістер бар. Енді олар жеке айтатын болсақ, анализ мысалға жан жақты зерттеу мақсатында бүтін бір затты құрамдас бөліктерге, заттарына, белгілеріне, қасиеттеріне қарай жеке дара бөліп қарау, әрқайсысының ерекшеліктерін белгілі бір бүтін заттың құрамдас бөліктер. Ал синтез заттың құрамдас бөліктерінен біртұтас затқа біріктіру. Жаңағы айтылған жеке жеке қаралған заттарды енді соның біртұтас затқа біріктіріп қарастыру, синтездеу деп айтамыз. Екеуі бір бірі бір құбылыстың екі жағы десе де болады. Біреуі жалпы бәрін тұтастай қараса, біреуі жеке жаққа қараса. Одан кейін формаландыру. Зерттеліп отырған шынайы процестердің мағынасын ашатын абстрактылы математикалық модельдер құру, мысалы аксиомаландыру. Енді бұл математикалық ғылымдарға емес, бұл әдістер дәлелдеулерді керек ететін аксиомалар бар. Иә, мысалға теорема бар бізде, оны дәлелдеу қажет. Аксиомалар бар, дәлелдеу керек етпейтін, яғни дәлелдеуді қажет ететін тұжырымдардың негізінде теория құрады. Келесі абстракциялау дейді, зерттеліп отырған құбылыстың қажетті емес қасиеттері мен қарым қатынастарын зерттеуге керек қасиеттерінің қарым қатынастарын бөліп алу. Одан кейін жалпылау, объектілердің жалпы белгілерінің қасиеттерін анықтау мүмкіндік беретін ойлау әдісі. Және индукция, ойдың жалпыдан жалқыға қарай бағытталуы, яғни кері бағытта, дедуктивтік кері бағытта индукцияға қарама қарсы. Иә, біріншісі яғни индукция жалпыдан жалпыға қарай баратын болса, керісінше дедукцияда жалпыдан жалпыға қарай бағытталуын сипаттайды. Ғылыми танымның теориялық деңгейі рационалды моменттің түсініктердің, теориялардың, заңдардың және басқа да формалардың және ойлау операцияларының басымдығымен сипатталады. Теориялық әдістерге келетін болсақ, аналогия бар, бұл да теориялық әдістер емес, аналогия. Объектілердің бірдей белгілерінің ұқсастығы негізінде олардың ұқсастығы туралы айтуға мүмкіндік беретін таным әдісі. Басқаша айтқанда, аналогия ғылымның бір саласындағы қатынастардың екінші саласына транспозициялануы. Мысалға тарихи аналогия, кеңістіктік аналогия деген сияқты. Классификация дейді, зерттелетін пәннің зерттеушіге қажетті маңызды белгілері бойынша түрлі топтарға бөлу. Бұл әсіресе биология, геология, география тағы да басқа ғылымдардың түрлі бөлімдерінің сияқты қолданылады. ғылыми танымның сонымен осы екі әдістерінің нәтижелері түсініктерді қалыптастырумен аяқталады. ғылымның түсініктілігі бір бірімен тығыз байланысты аксиомалар, теоремалар мен тұжырымдардың қатаң логикалық қосынын түсіндіріледі. түсініктер көп жақты құрылымға біріктірілген. Теория бұл түсініктің кеңейтілген түрі болып саналады. Түсініктердің қалыптасуы үздіксіз жүретін күрделілігі үздік. Әрбір ғылым белгілі бір заңдылықтарға бағынатын түсініктер жүйесі болып табылады. Теориялық танымның нәтижелеріне гипотезалар, теориялар, заңдар болып табылады. Өйткені танымның эмпирикалық және теориялық деңгейлері
өзара байланысты эмпирикалық деңгей теориялық негіз ретінде әрекет етеді. Гипотезалар мен теориялар эмпирикалық деңгейде алынған ғылыми фактілерді, статистикалық деректерді теориялық ұғыну процесінде қалыптасады. Теориялық ойлау сезімдік көрнекі бейнелерге сүйенеді. Яғни бір сөз айтқан кезде танымы эмпирикалық теориялық деңгейлері өзара байланысты және бір бірін толықтырып отырады. Қорытындылай келе, сонымен ғылыми таным деп танымыз бұл жаңа білімдерді алу және тексеру әдістерінің мақсаттарын сипаттайтын зерттеу саласы болады. Зерттеу саласы болып табылады. Ғылыми әдіс деп отырған жалпы ғылыми аясында қолданатын әдістердің жиынтығы. Осыған қоса әрбір ғылым саласы тек қана арнаулы объектке ғана емес, сол объектіге сәйкес арнаулы әдіске де ие болады. Ғылыми нәтижеге жету үшін белгілі бір әдістер қолданылады, тәсілдер қолданылады, тәсілдердің анықтамасы айтылды. Енді осы ғылыми танымның эмпирикалық және теориялық әдістерге бөлінетіндігін айттық. Эмпирикалық әдістерге жаңағыдай жатқызылатыны өлшеу, бақылау, эксперимент, мысалға анкета бар, анкетология жүргізуде тәжірибе бар. Теориялық деңгейге жатқызатын әдістерге жаңағы аксиомаландыру, абстракциялау, анализ, синтез, индукция, дедукция сияқты әдістерді жатқызады екен. Ғылыми таным нәтижелері түсініктерді қалыптастырумен аяқталады. Белгілі бір ұғымдар ғылыми түсініктер қалыптастырады. Және ең соңында айтарымыз, ғылыми танымның эмпирикалық және теориялық деңгейлері өзара байланысты және бірін бірін толықтырады екен. Енді бұл семинар сабақтарында жеке сұрақтарды қарастырамыз. Мысалдар арқылы түсінген кезде енді бұл сәл түсінікті болады. Енді бұл айтып кету керек, бұл шамалы теориялық жағынан күрделі қабылдануы мүмкін. Ылғи жаңағы ғылыми түсініктер қолданылып отыр ғой. Ал егер біз оны семинар барысында бізге белгілі бір мысалдар арқылы түсіндіре бастаймыз, талдаймыз, сол кезде бізге бұл түсінікті болатын есептейміз. Енді мына жерде бес сұрақтары беріліп отыр. Ғылыми зерттеу жұмыстары мақсатына, бағытына қарай қандай түрлерге бөлінеді, ғылыми танымның әдістері дегеніміз не, әдістер қандай түрлерге бөлінеді және эмпирикалық теориялық әдістер деңгейлері мен әдістері қандай түрлер, сол туралы айтатын боламыз. Әдебиеттерде мына беріліп отырған әдебиеттерде мына электронды оқулықтар бар, сосын оқу құралдарының бірінші түрін ұсынып отырмыз. Осымен жұмыс жасайсыздар. Жақсы, осымен дәрісіміз аяқталды.